Ақтөбе 10-шы маусым. Некрасова көшесі 79-шы үйде қаланың ескі бөлігінде 5-шы маусымдағы шабуылға қатысы бар күдіктілерді жою арнайы операциясы жаңа ғана аяқталды. Полиция нақты ақпарат іздеген журналистермен қызығушылық танытқандарды қуалап әлек. Үйлерінен уақытша шығарылған тұрғындар арнайы жасақ пәтерге басып кірмес бұрын қамалып жатқандарға өз еріктерімен берілуді талап еткенін айтады. Атысты. Жоқ, төрт емес, үштердің шамасында атысып, Алла Акбар дейді, өзің біздің жаңа балдар беріліңдер, өздерің беріліңдер, тиіспейміз сендерге деп, біздер сендерге қарсы емеспіз деп сөйтіп айтып отыр, соларын естідік. Аналар деген олармен айқайласып отыр. Естілмей қалды, не деп айтқаны. Бірақ Алла Акбар деген естідік. Күштік құрылымдардың күдіктілерді жоюдың соңғы бір арнайы операциясы осылай өтті. Арнайы қызмет өкілдері Қазақстан тарихындағы бір аптаға созылған қайғылы антитеррорлық операцияның қорытындысын шығарды. Өлген 18 күдіктінің қолынан 4 бейбіт, 3 әскери қызметкер қаза болды. Жаңғырығы әлемге тараған Ақтөбедегі атыстан кейін қалада полиция, әскерилер мен арнайы жасақ толып жүр. Күдікті содырлар жойылып, террористік шабуыл қаупі жоғарыдан орташасына төмендегенімен, күштік құрылымдар күмән тудырған кез келген көлікті тексеріп жатыр. Жергілікті журналист Дмитрий Матвеев аңшылық дүкені Паллададағы атыс орнын көрсетіп жүр. Содырлар бұл жерде сатушы, күзетші және кездейсоқ жүрген зейнеткерді атып өлтіріп, өздері қаруланып екі топқа бөлінген. Бірі полицияның патрульдік көлігін ұрлап мініп, тағы да бірі аңшылық дүкені Пантераны тонаған. Екінші топ жолаушылар автобусын басып алып, ұлттық гвардия әскери бөлімінің қақпасын қағып кірген. Осы шабуыл мен атыстарда сан жағынан әскерилер мен күштік құрылымдардан аз болса да шабуылшылар ақылға қонымсыз бассыздықпен ажалға жүгірген. Осыдан кейін бұл оқиға одан әрі түсініксіздене түскендей. Народ пытается сейчас убедить в том, что это радикалы, это вахабисты, это какая-то некая нездоровая религиозная сила, которая хочет расшатать наши устои, и это опять-таки оранжевая революция. Вот, у народа складывается такое впечатление, что власть знает, почему это произошло, но народу что-то не договаривают. Мына Киселева көшесіндегі ескі пәтерлі екі қабатты үйде 29 жастағы Дархан Қойшин тұрған. 5-ші маусымдағы полиция мен атыста қаза болғанға дейін Дархан мына баспалдақпен күн сайын көтеріліп түскен. Қойшындер пәтерінің есігінде Құран сүрелері жапсырылған. Дарханды шешесі Зәуреш соңғы рет әлеуметтік желіде тараған бейне бақылаудағы видеодан көрген. Он там растерянный, я видела его эти, растерянный бегал там, заставляли его, что я не знаю. Где бегал растерянный? Вот показывали, что по этим. А вы видео видели, да? Да, видео я видела, он там узнал его, он растерянный, бегает, не знает, что делать. А где его убили, где, что, я ничего не знаю, знаю, что его вот это... Дарханның соңында 3 ұлы қалды. Үлкені 4 жаста, кенжесі 10 айлық. 6 жан шағын пәтерде тұрып жатыр. Дархан 10 жылдан астам намаз оқыған. Шешесінің айтуынша оның мамандығы мұнайшы, бірақ сақалына байланысты жұмыс таба алмаған. Жергілікті базарда ұялы телефон сатқан. Зәуреш осымен 2-ші ұлынан айырылып отыр. 12 жыл бұрын бір ұлы жоғалып кеткен. Зәурешпен арадағы әңгімені даладан үйге кірген келіні мен қызы үзді. Они захватили автобус, говорят. Если они бы настоящие террористы, террористы были бы, вот показывают в других странах, они бы взорвали бы это все. Ну да, они взорвали бы. Взорвали бы, убили бы это все, если бы террористы были. Они не террористы. Все, до свидания. До свидания. Басқа өлген күдіктілердің туыстарын табудың сәті түспеді. Полиция таратқан мекенжайларда есікті ешкім ашпады. 10-шы маусым. Ақтөбенің орталық мешіті Нұр ғасыр. Қайғылы оқиғадан кейінгі алғашқы жұма намазына халық жиналып жатыр. Бұл мешітті 2008 жылы
Қазақстан президенті Назарбаев пен Ресейдің сол кездегі президенті Медведев ашқан 3,5 мың адамға есептелген мешіт жастармен толып тұр. Бүгінгі уағыз әркім өзінше түсінетін қасиетті Құранға арналған. Руслан Ботайұлы, Санат Орналиев, Ержан Әмірханов, Азаттық ТВ.